Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып білім алушылары? Математика сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – қозғалысқа берілген есептер. Оқу мақсаты – бір қалыпты түзу сықты, қозғалыстағы ара қашықтық формулаларын көрсету және қолдану. Экранда көрсетілгенде дөңгелек қызыл түсті, сары түсті және жасыл түсті. Балалар, бұл түстер сіздерге таныс және көліктің қозғалысы. Бұл түстер нені білдіреді екен? Әрине, бағдаршам түстер екен. Бағдаршам көліктердің қозғалысын реттейді екен. Дөңгелектердің ішіндегі формулаларды есептер шығаруда қолданатын боламыз. Есіңе сақта, жылдамдық уақыт бірлігінде жүріп өткен ара қашықтық. Мысалы, 1 сағатта, 1 минутта, 1 секундта. Қозғалыстағы денелердің барлығының жылдамдықтары бар екен. Олар әр түрлі жылдамдықпен қозғалады екен. Жылдамдық метр минут, километр сағат, метр секунд және тағы да басқа өлшемдермен өлшенеді. Енді формулаға назар аударайық. Бас әріппен берілген S бұл ара қашықтық белгілейді. Ара қашықтықты табу үшін қозғалыс жылдамдығын уақытқа көбейту керек. Ал қозғалыс жылдамдығын табу үшін ара қашықтықты уақытқа бөлу керек. Уақытты табу үшін ара қашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлу керек. Балалар, төмендегі суретке назар аударыңыздаршы. Жол қандай екен? Түзу сызық екен. Көліктердің қозғалуына назар аударайық. Олар бір қалыпты түзу сызықтың бойымен қозғалып бара жатқанын көрдіңіздер. Енді бірінші тапсырманы орындайық. Тапсырмада есептеуді орында, сонда елді мекендегі көлік қозғалысының шекті жылдамдығын білетін боласың. Бірінші өрнекте қаладағы көлік қозғалысының шекті жылдамдығын табуға берілген. Ал екінші өрнекте ауылдағы көлік қозғалысының шекті жылдамдығын есептеу керек. Ал білім алушылар амалдардың орындалу тәртібін еске түсіріп, өрнектердің мәнін есептейік. Енді елді мекендегі көлік қозғалысының шекті жылдамдығын табудың жауабын тексеріп көрейік. Бұл жерде нені байқадыңдар? Қала көліктерінің жолдары тегіс болғандықтан сағатына 60 км сағат жылдамдықпен қозғалады. Ал ауылда тегіс жолдың аз болуы, кедергісі бар жолдармен жүргендіктен сағатына 40 км сағат жылдамдықпен жай қозғалатыны байқалды. Өрнектерге зер салсақ, қала көліктерінің ара қашықтығы үлкен болғанымен, олар оны аз сағатта жүреді екен. Ал ауылда жүретін көліктер аз ара қашықтықты үлкен қала көліктеріне қарағанда екі есе аз уақытпен жүріп өтеді екен. Екінші тапсырмада бір сағат ішінде автокөлік қандай ара қашықтықты жүріп өтеді? 4 сағат ішінде ол қандай ара қашықтықты жүріп өтеді? Суреттен көріп отырғандағыдай, көліктің жүру жолын бір қалыпты қозғалыс деп айтуға болады. Көліктің жылдамдығы сағатына 50 км жылдамдықпен жүреді екен. Бізде уақыт берілген 1 сағат және 4 сағат. Берілген есепте уақыт және көліктің жылдамдығы белгілі, сағатына 50 км сағат жылдамдықпен жүріп отырады. Ал есептейік, бір сағаттың ішінде қандай ара қашықтықты жүріп өтеді екен? Бір сағатта 50 км-ді, 2 сағатта 100 км-ді, 3 сағатта 150 км-ді, 4 сағатта 200 км-ді. Осы есепті есептеу барысында формулаға қойып шығарамыз. Ара қашықтықты табу үшін жылдамдықты уақытқа көбейтеміз.
есептің дұрыстығын тексерейік. Бір сағаттың ішінде автокөлік 50 км жүріп өтеді, ал 4 сағаттың ішінде автокөлік 200 км жүріп өтеді. Барлығыңыз да есепті дұрыс орындадыңыздар деп есептеймін. Жарайсыңдар. Үшінші тапсырма. Автокөлік 4 сағат ішінде 320 км жолды жүрді. Автокөлік қандай жылдамдықпен қозғалған? Формулаларға назар аударайық. Бізге берілген тапсырмада уақыт және арақашықтық белгілі. Нені табу керек бізге? Әрине, жылдамдықты табу керек. Жоғарыдағы формулалар ішінен жылдамдықты есептеуді таңдап алып есептейік. Жақсы балалар, есеп жауабын тексеріп көрейік. Автокөлік 4 сағаттың ішінде 80 км сағат жылдамдықпен қозғалған екен. Өте жақсы. Оқушылар, осы сабақта уақытты, жылдамдықты, ара қашықтықты табуға тапсырмаларды орындадық. Үйге тапсырма, 9-ші тапсырма есепті шығар. Сабақтағы өздеріңіздің белсенділіктеріңізге қарай, білім шыңы әдісі арқылы сабақ сіздерге қызықты болды. Жақсы түсінді және әлі де іздену керек оқушылар болды деп ойлаймын. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.